Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен бүгін көретіндеріңіз. 20 мың тұрғыны қуанып жатыр. Қарасай ауданындағы Асыл Арман тұрғын үй кешенінен карантин алынды. Құтайтпаса да қиналған сәтте сеп. Бүгінге 322 мыңнан аса жетісулық 42 500 теңге әлеуметтік төлем алды. Коронавирус індеті цифрландыру үрдісін ілгерлетіп тұр. Соңғы 3 аптада облыстық халыққа қызмет көрсету орталығының онлайн қызметіне 50 мың адам жүгінген. Елімізде сәуірдің 20-сынан бастап Нұр-Султан, Алматы қалаларындағы кейбір мекемелер жұмысын қайта бастайды. Қалыпты режимге көшетін кәсіпкерлік субъектілері тізімінде құрылыс пен жол компаниялары, автожуу, дөңгелек ауыстыру сервисі мен автобөлшектер дүкендері бар. Сондай-ақ қос қаладағы қоғамдық тамақтан орындарына тек жеткізу қызметімен түнгі 22:00-ге дейін рұқсат етіліп отыр. Нотариустер болса, алдын ала жазылу бойынша қабылдайтын болады. Ескере кететін бір жайт, жаңа қаулы бойынша жоғарыдағы мекемелердегі жұмысшылар қала ішінде қатынауы шарт, ал облыс аудан аумағынан кіріп шығуға шектеу қойылған. Бұл туралы бүгін төтінші жағдай кезіндегі мемлекеттік комиссия отырысында белгілі болды. Үкімет басшысы жұмысы қайта жанданатын сандардың тізімін жасап, олардың толықтай санитарлық эпидемиологиялық шараларды сақтауын қадағалауға жеттігін тапсырды. Селекторлық жиын соңында облыс әкімі Амандық Баталов та өңірдегі қазіргі жағдайды пысықтады. Бүгіннен бастап облыс аумағы карантинге толықтай жабылғаны мәлім. Осыған байланысты аймақ басшысы жауаптыларға нұсқау тапсырма беріп, талаптардың орындалуын қадағалауға алдын алу міндеттеді. Сергетке барлық данныйларды Алматыдан уже перекачали общий базада. Енді райондардан беріп жатқан данныйларды кіргізіп жатыр. Помимо этого, сельхозниктар тоқтатпау үшін кеше объявлять етті. На основании статкарты и удостоверения личности біз сельхозниктарды жіберіп, без пропуска жіберіп отырамыз. Құрылыспен сельхозниктарды біз тоқтатпауымыз керек деп айттық. Қалған жай жүрген адамдардың бәрін границада өз әкімдер ие болу керек. Облыста көктемгі егіс жұмыстары қызу, 139 мың гектарға егін егілді. Бұл жалпы жоспардың 80%-ы. Қазір аймақта 340 мың гектар жер жыртылып, егінге дайын тұр. Бұл жөнде облыс әкімінің орынбасары Серікжан Бескемпіровтың төрағалығымен өткен селекторлық кеңесте айтылды. Жиында аудан қалалардағы жауапты тұлғалар бейне байланыс арқылы есеп берді. Дала жұмыстарының жоспарлы түрде жеткізіліп жатқанын мәлімдеді. Десе де Сарқан, Ескелді ауданында қызылша тұқымының жетіспеушілігі байқалады. Жалпы өңірде жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы облыстың 548 ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер үшін 14 мың тонна жоғары өнімді қант қызылшасы тұқымдары сатып алынды. Ал 35 шаруа қожалыққа 322 миллион теңге несие берілді. Егіс жұмыстарына 33 мың ауыл шаруашылық техникасы жұмылдырылған. Дайындық 98%. Көзделген 19 мың тонна дизель отынның 5,2 мың тоннасы жеткізілді. Жиын соңында Серікжан Ісләмұлы аудан қала басшыларына нақты тапсырма берді. Те, кто должен поехать ГСМ получить удобрение, запчасти. Мынандай жағдайда қалаға кіріп ары-беру сабылудың қажеті жоқ. Жанар жағармай техниканың құрал-саймандарын қажет еткен шаруашылықтарға ғана кіруге рұқсат береміз. Қалғандары жұмыстарын істесін. Аудандық бас шаруаларға айтыңдар, ешқандай анықтама жазып бермесін. Аудандағы арнайы штаббен жұмыс істесін. Осында қадағалаңдар. Біз неғұрлым өзімізді оқшауласақ, соғұрлым коронавирус те тез тиылады. Республика аумағындағы дерттің дендеп карантиннің күшейтілуіне байланысты. Денсаулық сақтау вице-министрі Камалжан Надыров облысымызға арнайы іссапармен келді. Оңтүстік өңірдегі ауруханалардың жай-күйімен танысты. Блокбекеттерде де аялдады. Вице-министр сапар барысын Ілідегі көпсалалы клиникалық ауруханадан бастады. Қауіпті дертке әзірлік шараларының қалай жүріп жатқанын тексерді. Мұнда COVID-19 жұқтырған науқас түсе қалса, қабылдау емдеу шараларына дайындық талапқа сай. Дене қызуы көтеріліп келген әрбір күдікті алдымен сүзгі бөлімінде кешенді тексеріледі. Артынша карантиндік бөлімге жөнелтіледі. Медициналық персонал індетпен күресуге сақадай сай. 22 адам провизорлық.
бөлмеде жатыр, 13 адам карантиндік бөлмеде жатыр. Ауруханада провизорлық және карантиндік бөлмелер ашылды. Карантиндік бөлмелер жоқ төсек орыны, провизорлық бөлмеде 120 орындық. Со жақта осы коронавирусқа подозрение болса, со жақта ауруларды жатқызамыз. Министрлік өкілдері Қарасай ауданындағы орталық аурухананың да әзірлігін тексерді. Сақтық шараларын әлі де жетілдіре түсуді талап етті. Камалжан Нәдіріп аққалаттылардың да өз қауіпсіздігін күшейтуді қаперге салды. Егер сақтық шараларын ойдағыдай қабылдамаса, дәрігерлердің өзі қауіпті індеттің тасымалдаушысына айналып кетуі мүмкін. Сондықтан қорғаныш құралдарды, антисептик, арнайы костюм, маска, көзілдірік, қолғап пен аяқ киімге дейін талапқа сәйкестігіне назар аударды. Которые более-менее ответственны. Им надо распределить роли. Ты отвечаешь за этот участок. Твое, каждое утро твоя земля должна начинаться вот с этого кабинета. Ты должна сделать тут все идеально, как вот по инструкции, понимаете? Еңбекші Қазақ ауданындағы кіреберіс блокпост күшейтілген режимге көшкен. Құқық қорғаушылар темірдей тәртіппен жұмыс істеп тұр. Соңғы 9 адамнан қауіпті дерт байқаласала, аудан басшылығы сақтық шараларын күшейтті. Вице-министр Алтын Адам, Көксай, Алтын Алма, Береке сияқты карантинге жабылған саяжайлардағы блок бекеттерге де арнайы аялдады. Қазір мұнда тиісті қажеттіліктерінің бәрі қамтамасыз етілген, 9200-ден аса тұрғын тырп етпей үйдейінде отыр. Дронды да қойдық, міне, можем истреб. Көшеде жүрген болатын болса, сразу по рации сообщается. Қай көшеде адам шықты. Сразу мына жерде рациямен жаңағы участковыйға беріледі. Участковый баратта, ближайший патруль, міне, көрдіңіз, қанша патруль тұр. Сразу бараттан анықтайды. Перекопали и бәлік жерге жаңағы нелер, фундаментный блоктармен бәрін қойып тастады. Осыдан кейін аудан әкімдігінде Камалжан Талғатұлының қатысуымен бекітілген кестеге сай селекторлық отырыс өтті. Вице-министр жағдайдың күн санап күрделіленіп бара жатқанын, бейжай қарауға мүлде болмайтынын тілге тиек етті. Карантин кезінде құқық қорғаушылардың да атқарар міндеті ауыр екеніне тоқталды. Ал облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов оңтүстік өңірдегі барлық аудан әкімдерінен ортақ қауіпсіздік үшін аянып қалмауларын сұрады. Все алгоритмы Министерство здравоохранения давно прописало, но, к сожалению, төтенше жағдайға байланысты барлық келісімдер мен қажетті шараларды денсаулық сақтау министрлігі бекітіп қойған. Сондықтан барлық аудан әкімдері қажетті сақтық шараларын барынша қолға алыңыздар. Қауіпті індеттен сақтану үшін бір сәтте қарап отыруға болмайды. Еңбекші Қазақ ауданында қауіпті дертпен күресіп жатқан дәрігерлерге де ерекше жағдай туғызылып отыр. 70-тен аса медицина қызметкері Түрген шатқалындағы демалыс орындарының біріне орналасқан. Тамаша табиғат аясында таза ауамен тыныстап, күш-қуат жинайды, жатын орын ішер астан қам жемейді, үйлеріне қайтпайды. Жұмысқа осы демалыс аймағынан қатынайды. Вице-министр Жетісу жеріндегі дәрігерлерге мұндай қолайлы жағдай жасалып жатқанына дән риза болды. Еңбекші қазақтықтардың игі бастамасын өзге өңірдегілерге өнеге еткісі бар. Смотрим, какие условия создаются для медицинских работников. Міне, көріп отырсыздар, медицина қызметкерлеріне қандай тамаша жағдай жасалғанын. Олар ауыр жұмыстан қалжырап шыққаннан кейін алаңсыз тынығады. Мен өз атымнан, дәрігерлердің атынан осындай жақсы жағдай жасаған жергілікті билікке алғыс айтам. Мұндай жағдайда дәрігерлердің жұмысқа ынтасы артып, күші тасиды. Бұл жағдай өзге облыстарға үнегі болуы тиіс. Сапар соңында құзырлы министрлік өкілдері Еңбекші Қазақ аудандық ауруханасына да соқты. Мұнда бірде-бір бейсауат жүрген адам көзге түспейді. Сақтық шаралары жан-жақтылық қарастырылған. Бүгінде ауданда дерт жұқтырғандармен қарым-қатынаста болған 127 адам карантиндік бақылауда жатыр. Атап өтерлігі сақтық шаралар аясында ауданда 200 орын әзірленген. Медицина мамандары да жеткілікті. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Қарасай ауданындағы Асыл Арман тұрғын үй кешенінен карантин алынды. Бұл туралы облыс әкімдігі хабарлап отыр. Аудандық бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес бүгінгі күні аймақ қатаң бақылаудан босатылды. Айта кетейік, бұл аумақтан қауіпті вирус жұқтырған екі адам анықталған еді. Осыған байланысты 2 сәуірден бастап тұрғын үй кешеніндегі 20 мың адам карантинге жабылған. Қазір алаңдауға негіз жоқ, дейді сала мамандары. Олардың біреуі 1995 жылғы аяғы ауыр келіншек. Қазір ол азаматша ауруханадан шығарылды, жағдайы тұрақты. Ал екінші азаматша қазір ауруханада емделіп жатыр, ол кісінің де жағдайы тұрақты. Екі факты бір-бірімен байланысты емес, яғни контакты болған адамдар емес. Бұл екі адаммен болған
контакта болған адамдардың барлықтары анықталған. Олардың өздерінің тексерілуі өтті. Ешқандай да бойына дерт табылған жоқ. Сондықтан карантиндік шара осымен тоқтатылды. Тұрғын үй кешені бойынша. Төтінше жағдайда да жол жөнде жұмыстары тоқтамау керек. Қала бойынша бүгінгі күні Гордорстрой мердігер компаниясы жұмыс істеп жатыр. Қазір Абылайхан мен Қонаев көшелерін 2 ай ішінде аяқтауды жоспарлап отыр. Биыл жөндеуден өтетін шахар жолдарының қатарында 8-ші, 9-ші ықшам аудандағы 6 көше бар. Сонымен қатар Қаратал және Шайқорған саяжайларына баратын автокөлік көпірлері салынбақ. Осы орайда биыл облыс орталығында 61 көше өңдеуден өткізіледі. Ол үшін мемлекеттік бюджеттен 4 миллиард 120 миллион теңге бөлініпті. Жалпы аталған мердігер ұйымда бүгінде 60-тан аса адам жұмыс істеп жатыр. Алдағы уақытта қала жолдарын жөндеуден өткізуге 15 мердігер ұйымымен 250 техника жұмылдырылмақ. 17 көше Хуторда, 11 көше Восточный микрорайонда, 5 көше Плата питомикте. Тағы да бізде күрделі жөндеу бойынша 16 көше 8-де 9 шақырымды құрайды. Ол Өтенай ауылының 9 көшесі және қалада 3 көшеде. Құрылыс жұмыстары қараша айында аяқталу жоспарланған. Виды работы будет замена бордюр. Біз қазір Қонаев көшесінің жол жиегіндегі бордюрлерді ауыстырудамыз. Жұмыс күші жеткілікті. Барлығы 18 адам жұмыс жасап жатыр. Олар төтенше жағдайға байланысты сақтық шараларын қатаң сақтаған. Өздеріңіз көріп отырғандай бәрі бетперде қолғаптарын киген. Ұлттық сараптама орталығы қойған талаптар толық орындалуда. Елдегі төтінше жағдайға байланысты Талдықорған аймағында электр бағасы 3% арзандады. Мәселен, тұрмыстық тұтынушылар, яғни жеке тұлғалар бұрын 1 киловатт үшін 15 теңге 27 тиын төлесе, енді 14 теңге 82 тиын төлейді. Бұл туралы Жетсу энерготрейд жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мамандары мәлімдеді. Ағымдағы жылдың 1 сәуірінен 2 айға дейін баға тұрақтылығы сақталады. Ал электр энергиясын тұрмыстық емес қажеттіліктерге пайдаланатын заңды тұлғалар үшін тариф өзгерген жоқ. Жетсенеретей жауапкер шектеулі серіктестігі Талдықорған өңірінің электр қуатымен қамтамасыз ететін мекеме болғандықтан мына тасымалдаушы мекемелер АО Татек акционерлік қоғамы, Татек акционерлік қоғамы және Қаратал транзит, Т-транзит жауапкер шектеулі серіктестігінің бұйрығына байланысты жеке тұтынушыларға жаңа электр қуатын арзандағанын хабарлаймыз. Және де айта кететініміз маусым айының бірінен бастап 2020 жылдан жаңағы тарифіміз 15 теңге 27 тиын қайтадан болады. 42500 теңге бір рет тағайындалса болғаны, келесі айда автоматты түрде беріледі. Ол үшін әлеуметтік төлемге қайта сұраныс берудің қажеті жоқ. Ал мерзімі шектеулі, төтенше жағдай мерзімі аяқталғанда төлемде тоқтатылады. Бұл туралы бүгін Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов айтты. Атап өтерлігі, бүгінге жәрдемпұл республика бойынша кірісін жоғалтқан 2,6 миллион адамға тағайындалады. 42500 теңгеден үміттілерден сұраныс үздіксіз бүгінге 6 миллионнан аса адамнан өтініш түсіпті. Олардың 1 миллион 337 мыңдайы жарамсыз, құр қалудан қауіптеніп, сұранысты 2-3 мәрте бергендердікі. Жалпы ең көп өтініш Алматы облысынан түсіпті. 601 мың адам халық санына сәйкес. 15 сәуірге оның 391 мыңға жуығына әлеуметтік төлем тағайындалыпты. Бүгінге дейін 15 сәуір 2020-ға дейінгі өтініш жасағандардың 390.752 адамы тағайындалды, 322.250 адамына төленді. Ал 1437 адамға бастапқы шешім шығарылды. Ол бастапқы шешімнің бір себебі мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорына қатысушы болмай, соңғы 12 айында әлеуметтік аударым болмаған себептен бастапқы шешім шығарылды. Және де мемлекеттік ұйымдар жұмыс істейтін азаматтар өтініш берген себептен, олар табысынан айырмаған себептен оларға бастапқы шешім шығарылды. Бұл мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорының Алматы облыстық филиалы кеңсе жабық режимде жұмыс жасап жатыр. Директоры Елмира Боранбек қарша бораған сұраныстан бас көтере алмай жатқандықтарын айтады. Шешім шығаратын басты орында осы. Талдықорған қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар мекемесінде де дәл осындай қарбалас. 7 түрлі санат бойынша әлеуметтік төлемге жолданған сұраныстар алдымен осы жерде сұрыпталады. Бүгінгі жұмыс берушілер мен жеке кәсіпкерлерден 24 мыңнан аса өтініш түсіпті. Бүгінгі жұмыс берушілер, жеке кәсіпкерлер, жаңағы ішінде ірі орта, шағын кәсіпкерлер
өздері электронный еңбек кезет арқылы 45 еңбек кезет арқылы өтініштерін беріп, соны біз қабылдап жатырмыз. Ал енді бүгінгі күнге 24 мыңнан астам өтініштер қабылданды. Оның ішінде 865 жұмыс берушілер, жаңағы ірі, орта, шағын. Солардың ішінде жұмыскерлер саны 1837 адамды құрап тұр. Жасыратыны жоқ әлеуметтік төлемдер кешігіп жатқан жағдайлар бар. Себептері түрлі. Жеке тұлғаға қатыстылары рәсімдеу барысында жіберілген қателіктер, я болмаса әлеуметтік төлемдерінің болмауы. Ал мемлекет тарапынан бұл үрдіске үш мекеме жауапты. Жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы, азаматтарға арналған үкімет корпорациясы және мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қоры. Үш мекеме қызметкерлері күні-түні жұмыс жасап жатыр. Сұраныс көп. Адам санаулы, үлгермеуде. Бұл үшін сала министрі халықтан кешірімде сұрады. Үш күн деп бекер айтып біз, одан көбірек уақыт кетеді дейді. Сондықтан жөні сабыр сақтау, тиісті болса, тиесілілерге тиіп жатыр. Ештенге шақса. Фортуна Фуд компаниясында директорының орынбасары болып қызмет атқарамын. Осы жағдайға байланысты біздің де жұмысымыз тоқтап, сосын осы үкімет тарапынан берілетін әлеуметтік көмек 42500-ге бізде өтініш беріп, 5 күннің ішінде жаңағы төлем өзінің дербес шотыма түсті. Өзімнің жаңағы ағайын туыс достарым бар, олардың барлықтарына айтып, осындай әлеуметтік көмекке олар да өздерінің өтініштерін беріп, жаңағы ақшаларын алып жатқан жағдайлары бар. Гүлжанат Мақұлжанова, Нәдір Хамзин, Жетісу телеарнасы. Елдегі төтенше жағдайға байланысты халыққа қызмет көрсету орталығының жабылғаны белгілі. Алайда жұмысы тоқтаған жоқ, онлайн жалғасуда. Мамандары үйде тұрып қызмет көрсетіп жатыр. Телефон заходите на Play Market либо App Store, там закачайте приложение Telegram. Бұл Диляра Ахмет 2015 жылдан бері мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында қызмет атқарады. Төтенше жағдайдың енгізілуіне байланысты қазір ол кол орталық операторы ретінде үйде отырып тұрғындарға кеңес береді. Сағат 10-нан бастап кешкі сағат 5-ке дейін жұмыс жасаймыз. Түскі үзіліссіз демалыс жексенбі күні ғана. Бала шағамен енді кішкене қиыншылықтар болады. Үш қыздың анасы осылайша үйде отырып жұмыс істеудің де өзіндік қиыншылықтары бар екенін жасырмады. Дегенмен елдегі жағдайға байланысты уақытылы тұрғындар сауалына жауап беру міндеті екенін де естен шығарған емес. Отбасымен бірге ол төтенше жағдай талаптарын қатаң сақтап отыр. Менің мамам бұрында жұмысқа баратын. Ол қазір үйде жұмыс істейді. Біз мамамызға мешет етпейміз, апамызға көмектесеміз. Үй жинауға сіңілдеріме де айтып қоямын, үстіне бармаңдар, мамам жұмыс істеп жатыр деп. Алматы облысындағы азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы құрған 14-14 байланыс орталығында 150-ден аса оператор жұмыс істейді. Олардың 62-сі телефон, ал қалған 93-і бейне қоңырау арқылы тұрғындарға кеңес береді. Жалпы 26 наурыздан бастап 50 мыңға жуық өңір тұрғыны кол орталық қызметін пайдаланған екен. Меруерт Қыдырбайқызы, Бекзат Қажымұханов, Жетісу телеарнасы. Жуырда киберспорттан онлайн жүйесі бойынша Алматы облысының чемпионаты өтуі мүмкін. Өңірлік бәсеке ғаламтор желісі арқылы ұйымдастырылмақ. Жарыс сәуір айының аяғы мен мамырдың басына жоспарланған. Спорттық дода виртуалды футбол ойынына негізделіп отыр. Алмат Үшкемпіров киберспорт сайысымен әуестенгеніне бірнеше жыл болған. Осы уақыт ішінде виртуалды әлемде де әдемі ойнай алатынын паш етті. Ол көбіне футболдан Испан Премьер Лигасын таңдап, Реал Мадрид командасымен өнер көрсетуді дағдыға айналдырған. Бұл жолы да футбол ұжымын қалауынша құрастырып, Барселонаға қарсы алаңға шықты. Айта кетейік, Алматтың онлайн жүйесіндегі бәсекелесі елімізге белгілі балуан Дәурен Жұмағазиев болды. Киберспорт федерациясында жаңағы негізгі тіркелген ойындар жаңағы Dota, Counter-Strike болғандықтан FIFA аталған ойындардың көбісі атыс шабысқа, зорлық-зомбылыққа бағытталған болғандықтан біз оны қазір облыс көлемінде оны жүргізіп жатқан жоқпыз. Тек қана осы FIFA және шахмат, дойбы сияқты ойындарды ғана федерация арқылы онлайн түрінде жүргізіп жатырмыз. Солар бойынша халық арасында жарыстар өткізіліп жатыр. Алматтың Реал Мадридіне Барселонамен виртуалды алаңда қарсылық көрсеткен Дәурен Жұмағазиев, еркін күрестен халықаралық дәрежедегі спорт шебері бұл жолда жақсы ойын өрнегімен танылды. Екеуара кездесу тартысты деңгейде өтті. Жарыс нәтижесінде есеп 3-3 есебімен аяқталды.
Я был мен қолымыз бос кезде, кезінде спортшы болып жүрген кезде сборларда сенбі жексенбі қолымыз бос кезде ойнайтынбыз. Одан кейін жұмыстан қалай қолымыз босайды, сол кезде жаңағы өзіміздің достарымыз бар, ағаларымыз бар, онлайн ойнаймыз, не болмаса бір жерге барып ойнаймыз. Осымен бір 2-3 жылдай уақыт болды ойнап жүргеніме. 2017 жылы Алматы облысында киберспорт федерациясы құрылды. Мамандардың айтуынша, карантин кезінде бұл ойынға қызығушылардың қатары өскен. Осыған байланысты футболдан онлайн жүйесінде өңір біріншілігін өткізуді жоспарлап отыр. Оған 300-ге тарта адам қатысады деп күтілуде. Киберспортпен жастардан бастап қарт адамдарға дейін ойнай алады. Облыста осы спортқа бейім тұрғындар жетерлік. Тек оларды жарыс өткізіп, іріктеп алуымыз керек. Мамандардың басты мақсаты онлайн жүйесі бойынша облыс біріншілігін ұйымдастырып, өңір құрама командасын жасақтау. Артынша ғаламтор желісі бойынша республикалық және халықаралық турнирлерде өнер көрсету жоспарда бар. Жарқын Нұрланұлы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.